أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا وتوقا وإخلاصا يا رب العالمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته иншаллах алла субханала тағаланың қалауымен имам науауи рахматуллахтың рияду салихин кітабы бойынша өтіп жатқан дәрістерімізді ары қарай жалғастырамыз біз сіздермен рияду салихин кітабының жетінші бабы бәбул яқини у яини тәәккул яғни аллаға шынайы тәуекел ету яқин сенім бабында келген хадистерді үйреніп жатырмыз имам айтады әл хадисут тоғызыншы хадис осы яқин бабында келген яғни бұл хадисті мұсылмандардың анасы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи жұбайы умму салама разияллаху әнха етеді анн умин муъминин умм салама ва исмуха хинд бинту аби умайя хузайфат алмахзумийя ради аллаху анха имам навви рахимахуллай тада анын исми хинд диде исми хинд бинту аби умайя абу умайя хузайфа деген кишинин кызы болып табылады ягъни акесинин исми хузайфа абу умайя кунияса мусалама радиаллаху әнханың есімі хинд имам ибн хажар расқаланихмауа осы уусалама радиаллаху анханң есіміне қатысты айтады ол кісінің есімі хинд билә хиләф яғни бұл мәселеде ешқандай тартысу жоқ бір ауыздан деген сөзді айтады соған қатысты имам ибн Аллан әй муәтәбар яғни ондай бір салмақты ихтиляф жоқ дейді салмақты ихтиляф жоқ бірақ ә, есімі рамлә деген көзқараста бар бірақ ә, негізгі дұрысы ол кісінің есімі хинд ол кісі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалямнан үш жүзден астам хадис риуаят еткен және эфиопия еліне өзінің жұбайымен бірге пайғамбарымыз Әґ... саллаллаху алейхи алдыңғы жұбайымен бірге қоныс аударған яғни хижрат жасаған және сол жақта ол кісі өзінің осы сәләма есімді баласын тағы да басқа да балаларын дүниеге келтірген зәйнаб сәләма умар дурра деген балаларын сол неде дүниеге келтірген және соның ішінде Сәләмә деген баласына тиістіріліп умму Сәләмә деп айтылады умму Сәләмә яғни Сәләмәнің баласы делінеді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалям умму сәләма радиаллаху анхаға күйеуі қайтыс болғаннан кейін хижри төртінші жылы үйленген және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи үйленген кезде ол кісіге таңдау берген яғни жанында жеті күн болу немесе үш күн болу а, негізінде егер бағана фихтағы мәселе келетін болсақ жалпы ғұламаларымыз айтады егер бекер болатын болса яғни алдын есік көрмеген болатын болса онда негізінде жеті күн дейді а, егер есік көрген болса негізгі ақысы үш күн деген осындай көзқарас бар пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалям бұл жерде таңдау береді қаласаң яғни бірінші үйленген кезде жеті күн бірге болып кейін басқа елдеріне жеті күнді арнайын немесе үш күннен деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасаламның таңдауына радиаллаху на үш күн деп жауап береді имам бухари және муслимде яғни екеуінде алейхи хадис бұл кісіне риуаят етілген 13 хадис бұхаридің өзінде үш хадис имам муслимде он үш хадис мусалама радиаллаху ана шамамен тоқсан жасқа келіп дүниеден өткен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасаламның дүниеден өткен ең бағанағы ең кеш өткен немесе ең соңғы дүниеден өткен жұбайларынан мұсылмандардың аналарынан ол кісінің дүниеден өту жайында бірнеше риуаяттар бар бір риуаяттарда алпыс екінші жыл делінген бір риуаяттарда алпысыншы бір риуаяттарда елу тоғыз бір риуаяттарда алпыс бір деген осындай көзқарастар бар бір риуаттарда тіптім алпыс төртінші жыл дегенде ө, сондай көзқарас айтылады бақи яғни мынау мединедегі медине қаласындағы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның жанындағы қабірістанға жерленген ол кісікүйеуі қайтыс болған кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи васаламнан естіген хадисі яғни барлығымыз алланікіміз және аллаға қайтушымыз о алла осы қиыншылығымда басыма түскен қайғыда маған сауаптарыңды нәсіп ете көр сабырлық танытқаным үшін және осы жоғалтқанымнан хайырлысын маған бер деп осылай дұға жасайды және мұса саляма анха айтады дұғаны жасадым дейді бірақ әбу сәлямадай мен адам көрген емеспін дейді өзінің ер жайында айтады әбу сәлямадай адам көрген емеспін хадиске хадис бойынша амал еттім айттым және осы жоғалтқан нәрсемнен артығын жақсырағын бере гөр деп дұға еттім бірақ ішімнен әбу саләмадан кім артық болуы мүмкін деген ойға кеттім дейді енді тілімен айтып тұр бірақ ә, ділінде жүрегінде әбу саләмадан кім артық болады дейсің деп ол кісі сондай ойға кетті бірақ алла субханала тағала ол кісіге әбу сәләма разиаллаху әнуден артығын нәсіп етті ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаллам сөйтіп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның жұбайларының бірі муминин мұсылмандардың аналарының қатарына кірді умусалама разаллаху анха айтады пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам үйден шықпақшы болса былай деп айтатын еді бисмиллаһ тәуаккалтуәл бисмиллаһ яғни алланың есімімен тәуеккәлту әалла аллаға тәуекел еттім бұл жерде бисмиллаһ дегенде ғұламаларымыз айтады жалпы алланың есімімен деген сөз алланың есімімен бірақ бұл жерде айтылмаған алланың есімімен не істейтіндігіңіз айтылмайды жалпы араб тілін оқыған адамдар біледі бұл жерде жаруа мажурур шиб жумлә мутааллиқ бифаин мәхзуф деген осындай сөз бар яғни бұның алдында бір етістік бар қандай етістік ол ғұламаларымыз айтады не нәрсені істейін деп жатсаң соны мақсат етесің дейді яғни бисмиллаһ алланың есімімен деген кезде жейін деп жатсаңыз алланың есімімен жеймін алланың есімімен оқимын алланың есімімен ұйықтаймын алланың есімімен енді үйден шығып жатқан кезде бисмилләх десеңіз онда оның мағынасы яғни алланың есімімен шығамын деген мағына шығады бисмилля яғни алланың есімімен үйден шығамын ә аллаға тәуекел еттім уа алла мен сенен адасудан адасып кетуден өзім адасып кетуден немесе адастырылудан яғни басқалардың тарапынан адастырылудан пана сұраймын яғни осы, осы нәрседен сақтауыңды сұраймын дейтін бұл жерде енді ад өзі жайында айтады. ағиба ғұламаларымыз Яғни бұл жерде артығырақ болған нәрсені тастап кемірек болған аздау болған нәрсені істеп қою деген мағынада дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи адасудан сақтаулы алла субханала тағала пайғамбарларын масум еткен пайғамбарлар жалпы күнәлардан пәк күнәлардан алла тағала оларды сақтап қойған өзі бұл жерде адыллә деген адасып кету деген сөз адасып кету яғни бағанағы артығырақ болған нәрсені тастап кемірек болған нәрсені істеу сол сол нәрсені істеп қоюдан сақта деген мағынада адасып кету деген яғни діннен шығып кету немесе бағанағы пасықтық жолына түсіп кету деген мағынада емес себебі пайғамбарлар ол нәрселерден пәк және мынау құрандағы аяттарды да ғұламаларымыз солай тәпсірлейді мысалы духа сүресінде алла субханала тағалаада дейді егер тікелей сыртқы мағынасын қарасаңыз доллән адамдар оны қалай түсінеді адасып жүрген деп яғни алла сені адасып жүрген халіңде тапты да сонымен фәхада сені хидаятқа бастады дейді яғни пайғамбар адасқан адасып жүрген деген секілді осындай сөздерді айтады бұл жерде мағына сондай емес мағынасы яғни қауымының арасында жүрген едің араласып солармен солардың бірі болып алла субханала тағала сені пайғамбар етіп өзің жолына бастады деген мағынада дейді және басқа да мағыналары да, да бар себебі далля сөзі араб тілінде негізі бағанағы араласып кету дегенді де білдіреді мысалы длдейді яғни сүтпен су араласты дейді соны араб тілінде доллә деген етістікпен айтады ондай болатын болса бұл жерде уәжаа доллән яғни бағанағы сол қауыммен араласып арасында солардың бірі болып жүредің алла тағала сені ерекше етіп алып шықты сөйтіп сені өзінің жолына бастады деген мағынада дейді тағы да басқа да ғұламаларымыз мағыналарын берген бірақ бұл жердегі мағынасы сен адасып яғни бағанағы адасу жолында едің деген мағынада емес кейбір дін дұшпандары сендердің пайғамбарларың адасқан құранда алла тағала өзі айтып жатыр деп осындай бір қисынсыз сөздерді айтады пайғамбарға қатысты бұның мағынасы бөлек әуәзиллә әу узәл әузу араб тіліндегі зәллә сөзі негізінде таю дегенді білдіреді яғни аяқ аяғы таю адамның аяғының таюы бұл жердегі мағынасы яғни түсініктіғ ақиқат жолынан тайып кету ә, өзін тайып кетуден немесе біреулердің тайдыруынан сақта узлам зұлымдық істеп қоюымнан немесе зұлымдыққа ұшырауымнан сақта әу әджһәлә әу южһаләәля әу әжһәл яғни надандыққа түсу бұл жердегі мағынасы дейді ғұламаларымыз айтады һ яғни өзіме міндет болған ақиқатты танымаудан деген мағынада дейді ау немесе маған надандық істелуінен дейді маған надандық істелуінен яғни келіп адамдар неше түрлі надандықтар істейді немесе пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалямды мінезінен болмаған нәрсеге итермелеу деген мағынада حديث صحيح رواه أبو داود والترمذي وغيرهما بأسانيد صحيحة إمام ترمذي صحيح حديث إمام أبو داود جن ترمذي جن يكون بس صحيح سنة ترمين رواية كنديدة قال الترمذي حديث صحيح إمام ترمذي صحيح حديث وهذا لفظ أبي داود أو نابز أبو داود تكل رواية تنسوزة رواية توصل نسوز

тәуекел еттім ісімді саған тапсырып шығып бара жатырмын деген сөзді айтуы осы сөзге қатысты осы сөз келгендіктен де имамрахм бұл хадисті осы яқин тәуәккул бабында келтірген келесі хадис أنس بن مالك رضي الله عنه ذلك حديث، ونش حديث قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، الله يلش سبلايدا بيتا، من قال يعني إذا خرج من بيته، يعني كم دي كم يونين دا مناصير زردايت سادت، والخندس زر، من قال بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. яғни үйінен шығып бара жатқан кезде бисмилла алланың есімімен шығамын тәуеккәл аллаға тәуекел еттім алладан басқа ешқандай күш қуат жоқ деп осында осы сөздерді айтатын болса. болсаоған ә, сен хидаятқа ә, басталдың яғни ә, хидаятқа ә, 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 сен бағытталдың уакуфита ә, және істеріңде алла тағала саған ә, жеткілікті болды уауқита және сақтандың деп айтылады дейді сақтандың деген яғни ана шайтанның жамандықтарынан сақтандың ә, содан амандықта болдың деген мағынада шайтан және шайтан одан алшақтайды одан ұзақтайды дейді رواه أبو داود والترمذي والنسائي وغيرهم بل حديث إمام نسائي إمام ترمذي إمام أبو داود بس خلار رواية تكن وقال الترمذي حديث حسن إمام ترمذي بل حديث شايندا حسن حديث تكن زاد أبو داود إمام أبو داود تاغا من عندي سوز, دا دا. سوز دا دا. فيقول يعني الشيطان لشيطان آخر бір шайтан екінші бір шайтанға айтады деді. алла өзі хидаятқа бастап қойған және өзі ісіне жеткілікті болған және шайтаннан жалпы жамандықтардан сақтап қойған адамға не істей аласың деп айтады деді яғни бір шайтан екінші бір шайтанға осылай айтады қиын емес шығып бара жатқан кездедейтін болсаңыз алла субханала тағала сізге осындай жақсылықтар береді яғни сізді иншалла істеріңізде тура жолға бастайды және істеріңізде алланың өзі сізге көмек беруде иншалла жеткілікті болады Вауқит және сізді алла тағала шайтанның азғыруынан жамандықтардан сақтайды сондағы бір ауыз сөзібұл жерде де тәуеккәлту әлаллаһ сөзі келіп тұр яғни аллаға тәуекел еттім аллаға тәуекел ететін болсаңыз шынайы алла субханала тағала сізді өзі әр ісіңізде хидаятқа бастап қояды сізге істеріңізде өзі жеткілікті болады істеріңіздің шешілуінде проблемаларыңыздың шешілуінде және сізді иншалла жамандықтардан алла тағаланың өзі сақтайды ә, келесі хадис Құлтқан. أنس رضي الله عنه، بولحديث السديري ويتي كان أخواني على عهد النبي صلى الله عليه وسلم. فيغمرنا صلى الله عليه وسلم من كيزن دي يك أغاين دا دا. أغاين دا يعني أغالي وكان أحدهما يأتي النبي صلى الله عليه وسلم والآخر يحترف. براء أرداء فيغمرنا صلى الله عليه وسلم وكيلب. пайғамбарымыздың жанында болатын еді екіншісі яхтариф яғни кәсіп етіп бағанағы дүние табатын әлгі кәсіп етіп жұмыс деп, ақша табатын бауыры екінші өзінің бауырын пайғамбарымызға келіп соның үстіне шағымданады мәселесін айтып яғни бұл жұмыс істемейді осылай жүре береді мен жұмыс істеймін мен ақша тауып бұған келіп ә, көмектесемін деген осындай сөздерін айтады неге жұмыс істемейді деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалям әлгі ә, кісіге бих» деген сөзді айтты турзақу сен соның себебімен иншалла рызықтанып жатсың сол бауырыңның себебімен рызықтанып жатсың саған рызық келіп жатыр деген сөзді айтты бұл сөздің мағынасында имам Ибн айтады, Ай фала әлі бі сәбәбін ризқик. яғни сол бауырыңның бауырыңның жағдайын жасауың соның қызметінде болуың сенің рызықыңның молаюына рызықыңның жеңіл келуіне себеп болып жатыр өйткені бір адам екінші бір адамның қажеттілігін өтеп жатса соның қызметінде болатын болса алла субхан оның қызметінде болады оның қажетін өтейді оның қажетін өтейді яғни бұл жерде бұл хадис жалпы тәуекел етуге қандай қатысы бар деген кезде ғұламаларымыз айтады пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам әлгі бауырын айтты иншалла соның себебімен сол бауырыңның себебімен алла тағала сенің ырызқыңды жеңілдетіп рызың ырызқыңа береке беріп жатыр деді ал бауыры білім іздеу жолында еді білім жолында пайғамбарымыз саллалаху алейхи жанында жүріп дінді үйренетін имами айтады яғни кімде кім білім жолына түсетін болса алла тағаланың разылығын қалап алланың білімін талап ететін болса дінді үйренетін болса аллаху субханауа тағала ол адамға өзі рызқын жеткізіп қояды және ә, сол көмектесіп жағдайын жасап жатқан адамның өзіне де алла субханла тағала сол білім жолында жүрген адамның себебімен рызқын молайтады рызқына береке береді дейді ал енді аллаға тәуекел етіп алланы тәуекелге бел буып алла жолында жүрген дін жолында қызмет етіп жүрген адамға алла субханала тағала өзі ырызық беріп қояды деді өзі рызық беріп қояды осы тұрғыдан бұл хадис тәуеккул яғни аллаға тәуекел ету бабына қатысты болады имам термизи рахматуллах имам муслимнің шарттарына сай болған ә, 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 сахих иснәтпен риуаят еткен дейді осымен жалпы ә, аллаға тәуекел ету бабында келген хадистер аяқталды ә, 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 ә ә ә ә ә бітті